Мұхтар, студиямызға қош келдіңіз. Фин және қазақ қарым-қатынасы деп отырмыз ғой. Енді елбасының сапары аясында өзіңізде болдыңыз, басығасында жүрдіңіздер, жалпы осы сапардың нәтижесіне тоқталып өтейік, қалай нәтижелі болды ма? Рахмет, біріншіден, Финляндиядан өзіміз келгеніме осы бірнеше сағат болды, сондықтан бүкіл жаңағы сезімдер әлі есімізде де. Бұл жерде нәтижесі өте үлкен деп айтуға болады. Қазір біз оны көрмесек те, бірақ алдымызға қойған стратегиялық жоспарларымыз өте көп. Президенттің өзі бұл жерде үш нақты бағытты бізге көрсеткен болатын. Біріншіден, өзіңіз білесіз, Финляндияда қазіргі кезде білім жүйесі бүкіл мемлекеттердің арасындағы ең бір лидерлердің бірі. Соған біраз көңіл бөлу керек біз деді. Екіншісі ол мына қазіргі жасыл технологиялар. Жасыл технология демекші, оны бәріміз білеміз. Экспо болды бізде, соны жалғастыруымыз керек. Және үшіншісі ол инновация. Инновация мен ғылым. Ғылымды біздер қазір деңгейін көтеріп жатырмыз Қазақстанда. Сондықтан да Финляндияның 50 жылдық тәжірибесін, реформаларын, нақты нәтижелерін біздер де Қазақстанда енгізу керекпіз деген сондай жақсы жоспарлар қойған болатын. Енді 1-2 жылға кемі 1-2 жылға бағыт-бағдарларыңызды айқындап алдыңыздар деп айтуға болады, иә? Жалпы қандай жобаларға қол қойылып келді осы жолы? Бұл жерде 21 жобаға қол қойылды. Бизнес форум барысында жаңағы айтып өткендей цифрландыру жобалары бар, өте үлкен. Жаңағы біздің жасыл технология немесе жасыл экономиканы дамытуға арналған көптеген жобалар, олар мына қазіргі мына қоқыстарды өңдеу болсын, солардан биогазды шығару және де біздер мына қазіргі таңда, мысалы, Қазақстанда біздерде бір облысты алатын болсаңыз, 1,5 миллион тоннадай қоқыстар жиналып қалған екен. Оның бәрі үлкен әсер тигіздіреді ауа райына, бәріне, бірақ біз оны қалай өндіреміз, қалай жасаймыз, әлі ешқандай жобалар жасалмай жатыр, енгізілмей жатыр. Сондай-сондай нақты жобалар қазір бар, бірақ бұл жерде мен айтып кетейін дегенім, ең бастысы әрине де білім саласы. Білім саласы. Мысалы, Финляндияда балабақшадан бастап, балабақша, мектеп, колледж, университет жүйесін алатын болсаңыз, сол жүйені біздер қазір Қазақстанда болып жатқан реформаларға енгізу керекпіз деп ойлаймын. Себебі олар 50-ші жылдары мына Ұлы Отан соғысы болды, содан кейін өздерінің реформаларын бастады және де қазіргі Финляндия сол кездегі реформаның нәтижесі деп санауға болады. Ал біз Қазақстанда алдымызға қойған басты жоспарды өзіміз білеміз, ол дамыған 30 елдің қатарына кіру, ол мына ОСР стандарттарына сәйкес. Және де сол бүкіл стандарттарға қарасаңыз, бүкіл рейтингтарға қарасаңыз, Финляндия солардың бәрін көшбасшысы болып келе жатыр. Сондықтан алысқа бармай, мына сол түстікте өзі кішкентай 5,5 миллион адамы бар мемлекет 50 жылдың ішінде бүкіл реформаларды жақсы позитивтік өткізіп, өздерінің жаңағы прагматизмін дұрыстады, менталдық барьерлерін алып тастап, қандай жақсы ел болғанын біздер көріп жатырмыз. Солардың нәтижелерін алу керекпіз деп ойлаймын мен. Енді Мұхтар, жаңа өзіңіз атап өттіңіз ғой, иә? Цифрландыру дедіңіз. Шүкір бізде де бар, қолға алынды. Бастап жатырмыз. Иә. Қоқыстарды өңдеу дедіңіз, ол да бар. Қазір сұрыптау енгізіліп жатыр бізде тағы да. Келесі жылдан бастап кодекс қабылданады, иә, экологиялық кодекс. Сол сияқты цифрландыру да жүріп жатыр, жаңа айтып өткен. Жалпы осы жобаларды ертең нәтижелі жүзеге асыруда осы фин елінің тәжірибесі біз үшін қаншалықты бағалы, қаншалықты құнды, иә? Ең басты құндылығы, оны президент өзі де айтып өткен болатын, жаңа жаңалықтарда да шықты. Олардың мысалы тәуелсіздігіне қазір 100 жыл болды. Былтыр 2017 жыл. Қазақстан біз биыл енді 27 жылдығымызды тойлап жатырмыз. Сондықтан да елбасының өзін айтқандай, сіз мысалы мына Ресей империясының астынан 100 жыл бұрын шығып кеткеніңіз сізге жақсы бір уақыт берді. Сол 100 жылдың ішінде жақсы дамыдыңыз деп айтып кеткен болатын. Ал біз болсақ осындай серіктестердің болған қадамдарын, қандай проблемалар болды, тағы да айтып кетейін, қандай барьерлер болды, солардың бәрін көріп, солардан қайтадан біз өтпей, ең жаңағы нақты нәтижелерін алу керекпіз деп ойлаймын. Оған мысалы Финляндия мемлекетінің өзі дайын. Осы соңғы 6 жылдың ішінде Финляндияның президенті әр 2 жыл сайын Қазақстанға келіп жатыр екен ресми сапарымен. 2013 жылы сәуір болды, 2015 жылы және де экспо барысында 2017 жылы. Біздің елбасының барғанында біз статистиканы қараған болатынбыз, жаңағы Финляндияның президенті өзін көршілес елдеріне олай жиі бармайды екен. Соның өзі біздің мысалы мына Орталық Азияда орналасқан Қазақстанға деген көзқарастары деп ойлаймын. Екіншіден, Финляндиядан мысалы жаңа прагматизм деп айтып жатырмыз ғой, олардың жұмыстары андай үлкен гигантомания, үлкен-үлкен жобалардың артынан шаппай, нақты-нақты кішкентай қадаммен, бірақ бір жақсы өздеріне алдына қойған
нәтижеге жету деп қалыптасқан. Мысалы, олар 50-60 жылдары, 1960 жылдары қойған жоспарларын сол кезде, мысалы, мына миллениум басталған кезде біз осындай болу керек бізде қойған, соны өзгертпей, соған келіп жатыр. Соны өзі бір жақсы көрсеткіш деп ойлаймын. Сондай-сондай, мысалы, тек қана жаңа экономикалық жағынан емес, біздің өзіміздің көп заттарымызға көз қарасымызды солардан алуға болады деп ойлаймын. Жалпы Финляндия елін Қазақстанның стратегиялық әріптесі деп қарастыруға бола ма? Өйткені осы күнге шейін енді біз фин-қазақ қарым-қатынасы жайлы мысалы көп естімеппін өз басым. Өйткені Қазақ-Қытай дейміз, Қазақ-Ресей дейміз, алып-алып елдерге қараймыз, бой түзейміз, ал енді Финляндия осы ретте жалпы ескерілмей қалып жатқан сияқты ма? Енді менің өз ойым. Бұл жерде енді тағы да статистика қарайтын болсақ, Финляндияның мысалы мына орталық Азиядағы мемлекеттермен жаңа қарым-қатынасын 90% біздің Қазақстанмен келген. Әрине де ол енді ақша жағынан қарайтын болсаңыз, қазіргі сауда алмасымы 300 миллион евроға жақын, ол өте көп емес. Тауар айналымы. Тауар айналымы. 300 миллионға жақын, ол өте үлкен көрсеткіш емес, оны тағы да өсіретін резервтер өте көп. Бірақ Финляндияның жаңағы, жаңа дұрыс айтып кеттіңіз, біздің өзіміздің сондай үлкен мемлекеттердің артынан жүгіріп, жаңағы Америка сияқты боламыз, Ресей сияқты боламыз дегеніміз енді кішкене өзгертуіміз керек шығар. Себебі бұл жерде екі елдің тағы да бір-біріне ұқсайтынын айтып кеткім келіп тұр. Қазақстанның қасында екі үлкен жаңағы көршілес серіктестері, алып нарықтар. Біреуі Қытай, біреуі Ресей. Әрине де біз өзіміздің экономикамызды сервистік экономика қалдырып жасаймыз ба? Жаңағы индустриалды жобаларымыздың көп жаңағы өнімдерін сол нарықтарға бағыттап жасап жатырмыз. Ал Финляндияда тап сондай қасында Ресей және де өздерін бұрыннан астында болған Швеция. Олар да сондай қазіргі мына геосаяси жағдайда дамып келе жатқан мемлекет. Сондықтан тағы да айтып кету керек, енді адам саны жағынан, мысалы территория жағынан біздер енді біраз есе көп болғанмен, бірақ даму жолдарымыз біздікі бірдей. Сол даму жолдарын нақты жаңағы жетістіктерін біз қарау керекпіз. Олардың мемлекеттік реформаларын қарау керекпіз. Рахмет, Мұхтар. Енді өкінішке орай уақытымыз аяқталған екен. Жалпы осы ретте қолға алған жобаларыңызға сәттілік тілейік. Енді үйренеріміз көп деп отырмыз, сондықтан жұмысты әлі жетіп артылады. Рахмет келгеніңізге. Көп рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге саламыз, Фин Бизнес Хабының директоры Мұхтар Манкеев студиямызға келіп, тұшымды ойымен бөлісті.